Армысыздар қымбатты қатысушылар, Прикскок шығармасының екінші бөлігін бастаймыз. Бүгінгі сабақта шығарманы толығымен аяқтайтын боламыз. Олай болса кеттік. Алдымен біз үшке бөліп өлшемді санаймыз. Байқасаңыз мен үнемі 1, 2, 3 деп санаймын. Сосын қайта бастайым. Мінекей, біз ритм әлемінің есігін айғара аштық. Ал ритм әлемі, ол жөнінде біз кейін сөйлесетін боламыз. Бастапқыда біз шығарманы үшке дейін санап орындайтынын естен шығармаңыз. 1, 2, 3, 1, 2, 3 ол вальсқа ұқсайды. Себебі вальс осылай саналады. 2, 3, 1, 2, 3 ол жерде алғашқы бөлік бастысы болып есептеледі. Ал енді ойнап көрейік. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ары қарай, байқасаңыз, бірінші жолы қайталана береді. Бар айырмашылығы соңында до нотасында қала беретін боламыз. Басында біз көтерілсек, до-до-до деп, көтерілеміз, ре-ми-фа, фа нотасына дейін көтерілдік. Енді екінші рет партияны қайталаған кезде, біз до нотасында қала береміз. 1, 2, 3, 4, болды. Сол жақ қолдың партиясы бітті. Енді екінші жолға көшеміз. Бұл не үшін керек? Қалай ойлайсыздар? Сіздер келесі жолға көшуді жаттап алуларыңыз үшін қажет. Үнемі басында ғана ойнай бермей, ары қарай жалғастырып кету керек. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Болды, бар болғаны осы. Сонымен сол жақ қолдың партиясын тәмәмдадық. Әрине, мен бұны тез және де жылдам айтып жатырмын. Ал сіздерге бұл сегментті кем дегенде 5 немесе 10 рет қайталағандарың үшін. Енді оң жақ қолға көшеміз. Естеріңізде болса, мен бастапқы кезде соль нотасын табуымыз керек екендігін айтқанмын. До нотасын аламыз. До, ре, ми, фа, соль, міне. Есіңізге сақтап алыңыз. Соль ойнаймыз. Естеріңізге салайын. Басында бірінші бөлікті сол қолымыз бастайды. Ал енді қазір бұл бір түрлі қызық естілуі мүмкін. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Яғни, 2 соль қатарынан 1 такте табылады. Ал біз 4 такт ойнаймыз. Жалпысында 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 сольді қатарынан 8 рет ойнаймыз. Сол қолды қосып, ойнап көреміз. Сіздерге түсінікті болу үшін. Түсінікті ғой, сол қолым бірте-бірте төмен қарай қозғалды. Ал оң қолым соль нотасында қалды. Әрі қарай, соль нотасынан кейін біз си нотасына бірден секіреміз. Алдында рет-ретмен ойнағанда емес, бірден си нотасына бірақ секіреміз. Міне былай. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Тағы да қайталаймыз. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ал енді соль нотасымен си нотасына көшуді ұмытып кетпес үшін бәрін басынан қайталаймыз. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Келесі нотаға көшу. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Естеріңізге сақтап алдыңыздар ғой, ал енді жоғарға қарай жүреміз. Бұл жерде 4 до нотасы бар. Дәл осының алдындағыдай жаймен рет-ретмен жоғарға жүреміз. Ешқандай перне қалып қалмасын, асықпай қатармен ойнаңыз. Егер перне тақтаға мұқият қарасаңыз, ноталардың тарылуынан қарасыз. Міне, қараңыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ноталар бір-бірінің алдынан қарсы шықты. Сондықтан дыбыс осылай естіледі. Дәл қазір оларды бөлек жаттайтын боламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ары қарай басынан бастаймыз. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Енді біз до нотасынан аяқтаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Қазір біз екі қолды біріктіріп, баяу темпте ойнап көреміз. Бір, екі, үш, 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 төрт, бес, алты, бір, екі, үш, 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 төрт. Мына жерге назар аударыңыз. Бірінші жолды аяқтаған кезде, ноталар өз ара тарылған кезде, оң қолымыз бірден мына жаққа ауысады, мына жаққа қарай. Бір, екі, үш, төрт. Осы жерде көбісі қатеге бой алдырады. Өйткені дұрыс қой, сол жақ ойнап жатқанда оң қолды да қосып ойнағымыз келеді. Ол саңдылық, бірақ олай болмайды. Міне, бұл біріншіден. Ал енді мен сіздерге тағы да бір нәрсе айтқым келеді. Жоқ, дәлірек айтқанда өз партиямды ұстаздардың бөлігін ойнап бергім келеді. Сіздер өз партияларыңызды ойнап болған соң, менің ойнап жатқан жазбамды қосып, барлығын бірге біріктіріп ойнауыңыз керек. Олай болса бастап көрейік. Бір, екі, үш. Осымен сабақ аяқталды. Үй тапсырмасы, сабақ барысында шығарманы талқылаудағы берген тапсырмалардың бәрін орындаңыз. Атап айтқанда оң қолды бөлек, жеке жаттаңыз. Мысалы, бірінші жолында ноталар тарылған кезде, сол жерді 10 рет немесе одан да көп қайталаңыз. Дәл солай, сол қолмен алдымен жеке-жеке, кейін бәрін біріктіресіз. Жарай ма? Және менің де партиямды қосып, видеоны қайтадан көріп, ойнап көріңіз. Осылай бәрін қосып, сүймелдеңіз. Көріскенше күн жақсы.